Нұх пайғамбар қиссасы. Нұх пайғамбардың әуелгі аты Жәскер еді. Көп шылағандықтан Нұх атанып кетіпті. Оның қауымы жаманға дос, жақсыға қас боп шыға келетін кілеңкер тартпақ болды. Шалдарының аузының дуасы жоқ, малта езер мылжың. Ересектері ерегістесе етігімен жата кететін. Қатындары өсек айтудан аузы босамайтын. Кісіге жала жабу үйреншікті іс болды. Жастары шетінен қыңыр қырсық, надандықтан құтылуға тырыспайтын. Бас қосса жақсының жағасынан алдым деп мақтанатын. Жыл 12 ай өнбейтін дау қуатын. Қыздары күлегеш, ашқырлары бос еді. Бозбалалары боқтық сөзбен сөйлеп, иба әдептен жұрдай болды. Екі үйдің бірінде мас қылатын ішімдік дайындалады. Той-томалақ, сауық сайран төбелесіз тарқамайтын. Түзелуге тырыспаған туыстары мен жалақұр жақындарынан пайғамбардың көңілі қалды. Әбден ыза болғанда ел жұртына қарғыс айтып жіберді. Қарғыс тұғасы қабыл болып, Алла топан су жіберетін болды. Бір күні ол шаттанып тұрған ібілісті көрді. «Өй малғұн, неменеге масаттанасың?» деп сұрады. «Сенің арқанда менің тозағым толатын болды. Соған қуанып тұрмын» деді. «Неге олай дейсің? Мен саған қандай жақсылық жасадым?» «Сен өз еліңе қарғыс айттың. Ол қабыл болып топан су келеді. Апаттан қырылғандар менің тозағыма түседі». Оны естіген Нұх өкініп, «Сабыр қылғанымда дұшпан дәл бұлай семірмес еді» деп көп жылдар бойы бас көтермей жылады. Алладан халқы үшін кешірім сұрады. Алла тағала Нұхтың зарын естіп, «Ей Нұх, енді маған залымдар хақында ештеме деме. Олардың бәрі суға кетеді. Олар азғындап бітті. Үлкен бір кеме жаса, тура жолды тапқысы келетін ниеті түзуге кеменің есігі ашық болсын» деп бұйырды. Жебірейіл періште жұмақтан шынар ағаштың дәнегін әкелді. Оны пайғамбар таудың басына екті. Шынар ағашы алып бәйтерекке айналғанда Нұх одан кеме жасауға кірісті.